Армыстар, құрметті көрермендер, эфирде Шарайна жаңалықтары, студияда мен Гүлнар Жанболатқызы. Абай облысының ветеринария басқармасының басшысы Ержан Барышев 2024 жылға арналған жұмыс жоспарын баяндады. Қаланың құрылыс бөлімінің ақпаратына сәйкес, бүгінгі таңда 70%-ға әзірленді және ағымдағы жылдың наурыз айында оны аяқтау жоспарлануда. Ары қарай әріптесім тарқатсын. Ветеринария басқармасы және ведомстволық бағынысты ұйымдар ветеринария саласындағы мемлекеттік саясатты оның ішінде облыс аумағында эпизоотиялық тұрақтылықты қамтамасыз етуді іске асырады. Ветеринария басқармасында шаруашылық жүргізу құқығындағы 8 аудандық және 1 қалалық ведомстволық коммуналдық мемлекеттік кәсіпорындар бар. Олардың қарамағындағы 132 ветеринариялық пункт бар. Ветеринария басқармасының барлық ведомстволық бағынысты коммуналдық мемлекеттік кәсіпорындары жоспарланған ветеринариялық іс-шараларды өткізуге дайын. 2024 жылы бекітілген ветеринарлық алдын алу диагностикалық іс-шараларының жоспарына сәйкес біздің облыс аумағында ауыл шаруашылығы жануарлары арасында аса жұқпалы ауруларға қарсы профилактикалық 13 ауруға профилактикалық іс-шаралар жүргізіледі, вакцинация. Сонымен қатар 9 ауруға серологиялық және диагностикалық іс-шаралар жүргізіледі. Бүгінгі күнде осы ақпан айынан бастап диагностикалық іс-шаралар жүргізу үшін ауыл шаруашылығы жануарларынан қан сынамаларын алып ветеринарлық лабораторияға жеткізу жұмыстары жүргізілуде. Сонымен қатар республикалық қордан бөлінген жаңағы ветеринарлық алдын алу іс-шаралар ветеринарлық препараттарды аудан орталықтарына жеткізу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Бүгінгі күнде толығымен аяқталды. Осы бүгінгі күннен бастап жаңағы ветеринарлық екпе профилактикалық жұмыстар, егу жұмыстары жалғасатын болады. Ағымдағы жылдың басынан бастап облыс бойынша 1775 бас қаңғыбас иттер мен мысықтар ауланды. Оның ішінде 640 бас Семей қаласы бойынша, оның бір бөлігі 4 лапы плюс қоғамдық қорының үй жануарларына арналған меншік панажайына және бір бөлігі жаңа иелеріне берілді. Сонымен қатар ветеринария басқармасына ауыл шаруашылығы жануарлары төлдерін бірдейлендіру жүктелген. Ұйымдастыру бірдейлендіруді. Сонымен қатар бекітілген жылдық жоспарға сәйкес ветеринарлық мамандар бүгінгі күнде ауыл шаруашылығы жануарларының биылғы төлдерін бірдейлендіру жаңағы ауыл шаруашылығы жануарларын бірдейлендіру дерекқорына енгізе отырып жаңағы идентификация дейміз бірдейлендіру жұмыстары жүргізіліп жатыр. Бұл енді бекітілген жылдық жоспарға сәйкес жүргізілетін болады. Семей қаласы бойынша жануарларға жауапкершілікпен қарау туралы Қазақстан Республикасының заңының талаптарына сәйкес 2000 басқа арналған үй жануарларының панажайын салу үшін жобалау сметалық құжаттама әзірленуде. Қаланың құрылыс бөлімінің ақпаратына сәйкес бүгінгі таңда жоба 70%-ға әзірленді және ағымдағы жылдың наурыз айында оны аяқтау жоспарлануда. Облыстың аудандары мен қалаларында қаңғыбас жануарларды уақытша ұстау пункттерін құруды ұйымдастыру бойынша іс-шаралар жүргізілуде. Назым Нұрымбекова, Мүбәрәк Айкебаев, Арлан Исаков, ТБК6 телеарнасы. Биыл облыста 5 спорт нысанын салу жоспарланған. Абай облыс әкімінің төрағалығымен өткен әкімдік отырыста бұқаралық және спорт түрлері мен спорттық инфрақұрылымды дамыту туралы дене шынықтыру және спорт басқармасының басшысы Ержан Әбілқасымов айтып берді. 2024 жылы облыс көлемінде 5 спорттық нысанның құрылысын бастау жоспарланған. Бұдан бөлек 11 нысанның жобалық сметалық құжаттамасы әзірленуде. Бұл Курчатов қаласындағы Фок Шар қаласындағы бассейн, Бесқарағай ауылындағы бассейн, Бородулиха ауданының Петропавловка ауылындағы спорттық демалыс орталығы, Жарма ауданының Қалбатау ауылындағы стадион. Бүгінде облыс көлемінде 23 спорт мекемесі бар, оның ішінде 14-ті балалар мен жасөспірімдер спорт мектебі. Онда 648 жаттықтырушы 14 мыңнан астам спортшыны жаттықтырады. 2023 жылы 120-дан астам спорттық іс-шаралар өткізілді.
Астанада робототехникадан Орталық Азиядағы ең ауқымды дода Central Asia First Championship чемпионаты өтті. Орта Азиядағы ең ірі робототехника чемпионатында Абай облысы үздік үштікке енді. Конкурс әлемдік First бағдарламасы аясында 3 жас категориясы бойынша өткізілді. Абай облысы Қытай, Қырғызстан, Өзбекстан, Дубай және Жапония елдері арасынан үздік үштікке енді. Абай облысынан чемпионатқа 7 команда қатысты. Ро Алеми құрамы командасы роботтар ойыны құзыретінде 100 команда ішінен рекордты көрсеткіш көрсетіп, жеке есепте бірінші орын еленді. Барлық бағыт қорытындысы бойынша жалпы есепте екінші орын еленді. Шандырақ командасы маусым бойынша үшінші орын алып, үш оқушы Шәкәрім атындағы университетінде оқуға грант жеңіп алды. Алаш командасынан бір студент Шәкәрім атындағы университетте оқуға грант ұтып алды. Жас қанат командасы жалпы маусым бойынша үшінші орынға ие болды. Басқа командаларға номинациялар табысталды. Осы біз осы жарты жарысыл бұрын осы бастағамыз робот осы жарыстар қатысуды. Осы жарысылдың ішінде біз талай сайыстарға қатысып, үлкен жетістіктерге жетіп жатыр. Ол балалар мен командалардың арқасы. Тынбай еңбек еткендердің арқасында деп, көп қиыншылықтардан өтіп келе жатыр. Өйткені біз өздеріңіз білесіздер, біз алғаш бастағанда қолымызда роботымызда жоқ болған. Біз соған қарамай бүгінгі түнде кішкене де болса алға қарай жылжу бар. Қолымызда жаңа роботтар, бірақ болашақта да бұдан ары қарай жоғары көрсеткіш көрсеткісек дейміз. Өйткені ол үшін бізде материалдық базамызды ары қарай нығайтсақ дегеніміз. Және командада бұл жетістіктермен тұрып қалмау керек, бұдан ары қарай да өздерінің жетістіктеріне жете беру керек. Әрбір сайыс сайын біз көп деген ой түйіп келдік, жақсы жақтарын көрдік, үйренетін жақтары бар, жаңа небір роботтарды көріп келдік. Сонда болашақта да біз сонымен жұмыс істейді деп ойлаймын команда. Команда жақсы, болашақта балаларда қызығушылық бар бұл командада. Абай облысынан барған екі жетекші үздік ментор номинациясымен марапатталды. Конкурс әлемдік FIRST бағдарламасы аясында 3 жас категориясы бойынша өтті. Айта кету керек, FIRST чемпионаттары жыл сайын түрлі тақырыптар бойынша өткізіледі. Қазіргі таңда біз осы жарты жыл бойы жұмыс жасап, осы командамен бірнеше жарыстарға қатыстық. Осы FLL Challenge бағытында өзі командалар 4 бағыт бойынша бағаланады. 4 бағыт бойынша командалар жарысып, барлығы өздерінің инженерия, кодтау, математика саласындағы білімдерін қолданып, әртүрлі проблемаларды шешуге роботтың ойындарына белгілі бір өзекті проблеманы алып, жоба қорғап жұмыстар жасау арқылы командалар бақ сынасады. Осы Орталық Азия чемпионатында біз барлық 4 санатты қосқан кезде, есептеген кезде біз осы 3-ші орынға ие болдық. Және де робот ойыны бойынша ол бізде жаңағы өзіміздің полядегі, арнайы жыл сайын өзгеріп отыратын полядегі ойында ол жерде біз жақсы ұпай жинап 100 команданың ішінде 10-ші орынға орналастық. Қазіргі кезде роботтар өміріміздің көптеген саласына, атап айтқанда ғарышты игеру, денсаулық сақтау, өндіріс, қоғамдық қауіпсіздікті қамтамасыз ету, қорғаныс ісі және басқа да салаларға еніп үлгерді. Жеңімпаздарды құттықтай отырып, болашақта бұдан да үлкен жеңіске жетеді деген сенімдеміз. Аида Айдынқызы, Әлібек Қауысбеков, Арлан Исаков, ТВК-6 телеарнасы. Жылғы 29 ақпаннан 1 наурызға қараған түні Қазақстан, Маңғыстау, Атырау, Батыс Қазақстан, Ақтөбе және Қызылорда облыстарынан басқа барлық аймақтар бірыңғай уақыт белдеуінде көшетінін хабарлаймыз. Абайдың толық жинағын жаңа үлгіде дайындаған Асан Қайырбекұлы Омаров Атамұра кітап дүкеніне өткізді. Оған бізде куә болып қайттық. Семей қаласының әкімі Нұрбол Нұрсағатов философия ғылымдарының кандидаты Асан Омаровты жеке қабылдап жаңа үлгідегі жарық көрген Абай шығармаларын 2 томдық жинағымен танысты. Әрине, Асан Қайырбекұлының да қуанышында шек жоқ. Сөзіне сүйенетін болсақ, дәл осы 2 томдық жинақтың шығуына Нұрбол Төлегенұлы себепкер болған. Бұл жалғыз менің ғана қуанышым емес, жалпы берісі Семей халқының, әрісі бүкіл Қазақтың қуанышы деп санаймын. Себебі бұл жинақ
бұрынғы жинақтарда бөлік, совет кезінде жинақтар көп шықты, бірақ мұнан бөлді жаңарған, жаңа форматта, жаңа үлгіде жасалған. Бұны көп жылдар дайындадым, содан мені 4-5 жыл ақша болмай, демеш болмай жаты қалып еді. Былтыр қала әкімі, рухани жанашыры деп турайтуға болады, Нұрбол Мырза Нұрсағатып, қолдау көрсетіп, көмек көрсетіп, осы кітап шығарып берді. Міне жаңа ғана сиясы кеппен кітап шығып тұр. Біз соны Шәкәрім даңғылындағы белгілі Шәкәрім кітап дүкенін әкеліп тұрмыз. Осы Шәкәрім дүкенінен келіп, әсіресе мұна мектеп мұғалімдері, оқушылар, студенттер осы кітапты алуына болады. Бұл кітаптың жаңалығы өте көп. Бұл аталмыш екі томдық жинақтың оқырманға бере жаңалығы көп. Бұрынғы совет дәуіріндегі идеологиямен жасалған жинақ Әуезов басшылығымен жасалды. Ол жинақтың көптеген кемшілігі болды. Себебі саяси қыспақ кезінде жасалған. Абайды тек ақын дедік, хакім дей алмадық, тіпті ғалым дей алмадық. Бұл кітап еркіндік пен тәуелсіздік заманын лайықтап жазылды. Кітап архив деректеріне, қолжазбаларға, естеліктерге әсіресе, Тұрардың естеліктеріне сүйеніп, бастысы Абайдың өлеңдеріне үңіліп, автобиографиялық сырды ал түзетілді дейді Асан Қайырбекұлы. Автордың шәкірттері де келіп өз бағасын берді. Осы ұстазымыз Асан Омаров ағамыздың Абайдың шығармаларының толық жинағы міне басылып шықты. Бұл кітапты біз өте көп күттік, себебі бұл кітап бұрынғы кітаптардан өзгеше. Мен өзім осы кісіден көп нәрсе үйрендім. Өйткені бұрынғы кітаптарда көбінесе жылдары рет жақтары толық жазылмаған, жаңа комментарий берілмеген, сондықтан осы кітапты көріп өзім көп білім алдым осы кітаптан. Жалпы кітапта адамдың эволюциялық өсуі Абай атамыздың сол туралы жазылған. Мысалы, кейбір өлеңдерінде 30 жасы, 40 жасы, 50 жасындағы өлеңдер шатасып кеткен. Сондықтан бұнда жыл-жылымен өсу ретімен жазылғандықтан, хронологиясы жазылғандықтан бұл жаңағы түсінікті өте жастарға, қазіргі жастарға. Бізге міне жаңадан жақсы кітап басылып шықты. Бұл кітаптың ерекшелігі барлық Абайдың жинақтары толығымен шығарылған екен. Әрбір өлеңдерге толық нұсқалар шыққан. Біздің мектептерге, мұғалімдерге, оқушыларға жақсы кітап деп ойлаймыз. Оларға кітапханасына, көбінесе біздің кітапханаларға осындай кітаптар керек деген үміттеміз. Екі томдық Абай шығармаларының толық жинағында көптеген жазылған жылы белгісіз өлеңдердің орны табылып, біршама өлеңдердің хронологиясы түзетілген. Сондай-ақ қара сөздердің реттік саны түп нұсқадағы, яғни Мүрсейіттің көшірмесіне жазылған. Қазіргі заманда Абайдың хакім екенін, ойшыл Абай екенін, әлемдік биікке шыққан Абай екенін танытады. Ботагөз Мұратқызы, Әлібек Қауысбеков, Арлан Исақов, ТВК6 телеарнасы. Осымен бүгінгі жаңалықтар легі тамам, келесі жүздескенше аман сау болыңыздар.